Мен сіздерге бір теория көрсетейін. Еркек пен әйелдің айырмашылығын бір көрсетіп жіберейін сіздерге. Мынау еркектің басы. Басы емес, миы дейік, иә? Мынау еркектің миы. Ал мынау әйелдің миы. Мынау еркектің миы, мынау әйелдің миы. Көріп тұрсыздар? Қалай? Әйелдің миы аз, иә? Көрініп тұр. Әйел не істейді енді? Әйел мынау еркектің басына, түсініп тұрған шығарсыздар, трубочка тығады. Трубочка тығады да, мына еркектің мына миының барлығын сорады. Миын жейді. Полный сорып, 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 сорып алғаннан кейін қалай болады? Еркектің миынан сорғаннан кейін мына жерде әйелдің миы көбірек бола бастайды уже. Міне, әңгіме енді басталады. Әйелдің миы көп мына жерде, уже миы көп. А еркекте ми жоқ. Сорып тастады ғой. Содан кейін әйел енді миы көп қой енді. Миы көп болғаннан кейін мынау еркекке ақыл айта бастайды. Ақыл айта бастайды. Енді миы көп қой. А еркекте ми жоқ. Оған уже мынандай бола бастайды, міне. Похуй. Оған похуй бола бастайды. Неге? Өйткені ми жоқ. Мына байқұс әйел шырылдап ақылын айта береді, айта береді. Ей, бүйтпе, сөйтпе, бүйтсейші, ана әйелді қара, ананың байын қара, бүйтіп жатыр, сөйтіп жатыр. А бұған похуй. Неге? Өйткені ми жоқ. Енді мораль. Миы бар еркектің миын жемеңдер. Мынандай төбесінен П деген әріп шықса еркектің, ол қиын болады. Ол қиын болады. Содан кейін әйел не істейді? Әйел подружкасына айтады. Мен күйеуім надоел, күйеуіме айтып, жырқылдамай түсірші енді бе. А, мен былай айтам, былай сөйтем, былай тыңдамайды дейді. Содан кейін өзінің шешесіне айтады. Анау айдалада жүрген өзінің шешесіне звондайды. Шы дей салайық. Анау бүйтіп жатыр, сөйтіп жатыр, бүйтсем сөйтпейді, сөйтсем бүйтпейді. Күлді дүниеге айтып шығады жақындарына да, по секрету бәрін әйел адам айтып шығады. Мына сорлы похуй болып жүрген жүрген. Бұған не деп өкпелейсің, ә? Ми жоқ қой бұда. Сорып тастады ғой кезінде миды. Әйел адамдар, қыздар, келіншектер, жандерім әшейін. Миларын жемеңдер күйеулердің. Бізде ми бар, жоқ емес. Просто пустой болып қалған көп еркектің миы, похуй болып қалған бәріне. Так что солай, амандықта, саулықта жолыға берейік. Миларың азаймасын.